Екібастұз қалалық мәслихатының тұрақты комиссиясының бұл жолғы отырысында кенді аймақтағы жылыту маусымының бүгінгі жай-күйі пысықталды. Жекеменшік тұрғын үйлер мен кәсіпорындарға сондай-ақ мемлекеттік мекемелерге жылу бірталай уақыт бұрын берілсе де, қақаған аяздар мен суық күндер тек сейсенбі басталды. 12 қарашадағы жағдай бойынша 5 қазандық агрегат жұмыс істейді. 3-ші резервте тұрса, 2-і жөндеуде. Бұл туралы Екібастұз жылу орталығын басқаратын компания Energy Solution Center серіктестігінің бас директоры Айдарбек Қыстаубаев мәлімдеді. Сондай-ақ жылу энергиясын өндіру сағатына 308-302 гигакалорияны құрайды. Жылу желілерінің температурасына келсек 85-63 Цельсий шамасында. Ең маңызды мәселе біздің тұтынушыларымыздың қарыздары. Екібастұз жылу желілерінде қарыз 1 миллиард 444 миллион теңгені құрайды. Бұның ішінде мерзімі өтіп кеткен қарыз 359 миллион теңгені құрады. Екібастұз жылу энергиясы кәсіпорының мерзімі өтіп кеткен қарызы 153 миллион теңге. Депутаттар Екібастұздағы жылу орталығының отынмен қамтамасыз етілуі, ондағы құрал-жабдықтардың жағдайы, сондай-ақ қызметкерлерінің жағдайын да сұрап білді. Бас директордың айтуынша, Екібастұз жылу орталығында көмір мен мазуттың қоры жеткілікті көрінеді. Богатыр көмір серіктестігімен арадағы келісім шартқа сәйкес 2024 жылдың соңына дейін тағы 150 мың тонна көмір жеткізу жоспарда бар. Ал келер 2025 жылға арналған келісім шартқа қол келер айда қойылса, жылыту маусымының соңына дейін тағы 220 мың тонна көмір әкелінеді деген болжам бар. Көмірдің шығыны жоспардағыдай болса, қоймадағы қалдық шамамен жылыту маусымының соңына дейін 65-75 тоннаны құрайды. Қазақстан Республикасының энергетика министрлігі 2024-2025 жылдардағы жылыту маусымына әлеуметтік мазуттың жеткізілу көлемі 8938 тонна болатынын бекітті. Оған қоса мазутты жеткізу келісім шарты да жасалды. Белгілі болғандай, қазан айында 1911 тонна мазут әкелінсе, қараша мен желтоқсанда 2000 тоннасын қабылдау жоспарда бар. Ал 2025 жылдың қаңтар мен ақпан айының еншісінде 1469 тонна мазут тұр. Шығын жоспардағыдай болса, наурыз айының соңында 7890 тонна мазут қоры қалмақ. Жиын барысында көпқабатты тұрғын үйлердің бүгінгі жағдайы жайлы тұрғын үй инспекциясы бөлімінің басшысы Әлібек Байділдин айтып берді. Көп қабатты тұрғын үйлерге жылу беру ағымдағы жылдың 21-ші қыркүйегінен басталды. 2024 жылдың 31-ші қазанындағы жағдайға сәйкес 701 көп пәтерлі тұрғын үйлерде жылу берілген. Жылыту маусымы басталғалы бері тұрғын үй инспекциясы бөліміне 116 өтініш келіп түскен. Өткен жылы бұндай өтініштердің саны 126 адамды құраған. Бұл ретте көрсеткіштердің төмендегенін байқаймыз. Оған қоса биылғы өтініштердің арасында жөндеу жұмыстары мақсатында уақытша жылуды өшіруге қатыстылар да бар. Қазіргі уақытта көп пәтерлі үйлерде температура тұрақталды. Тұрғындар тарапынан келген өтініштердің көбі үйішілік мәселелерге байланысты, яғни бұл жерде бір ғана бағана немесе бір ғана пәтерде жылу болмауына қатысты сұрақтар келіп түсуде. Оған қоса тұрғындардың өздігінен жасаған жөндеу жұмыстарының да әсері бар, яғни жылу радиаторларынан су ағу сияқты ұсақ дүниелер. Тұрғындардың әрбір өтінішіне жедел түрде біздің бөлім және барлық коммуналдық қызметтер бірлесіп комиссиялық тексеріс жүргіземіз. Қайта қалпына келтіру бағдарламасы аясындағы қайтарылған қаржыға 4 үйді, яғни Королев көшесі 70-88, Энергетиктер көшесі 40А, Мәшкір Жүсіп көшесі 40 мекенжайларында жылумен қамтамасыз етудің үйішілік жүйесіне күрделі жөндеу жасалды. Бұл ретте жылу алмастырғыштар қондырылып, жылу тораптары ауыстырылды. Жалпы көп қабатты үйлерді жылумен қамсыздандыру жағы штаттық күн сайынғы бақылауымызда. Екібастұз жылу желілері серіктестігінің берген мәліметіне сәйкес гидравликалық сынақтар нәтижесінде анықталған мәселелер жойылды. Жағымды жаңалық, жұмысқа тағы да 2 реттеуші маман алынған. Олардың жалақылары 500 000 шамасында көрінеді. Жалпы кадрлық мәселелер әдеттегідей кәсіпорын үшін маңыздылардың бірі болып қалмақ.